Бүгінгі лекцияның тақырыбы педагогикалық қарым-қатынас және басқару этикасы. Педагогикалық қарым-қатынастың негізгі функцияларын анықтау үшін жалпылай қабылданған классификацияға сүйенгеніміз дұрыс болады. Педагогикалық қарым-қатынас функцияларын анықтау көбінесе оқытушының өз қызметінде алға қоятын мақсатына байланысты. Бірінші, оқу-тәрбие процесс материалдарын білім алушының дара ерекшеліктеріне қарай іріктеу, құру және олардың жеке тұлғалық үлгісін жобалау секілді конструктивті қабілеті. Екінші, білім алушының әртүрлі оқу әрекетіне қатыстырып, ұжымда тұлғаның белсенділігін көтеру сынды ұйымдастырушылық қабілеті. Үшінші, білім алушылармен қарым-қатынаста болу, олардың даму деңгейіне, талабына сай болу секілді коммуникативті қабілеті. Психолог Ломут қарым-қатынас функцияларын анықтауда оның қайнар көзі қатысымдық болатынын көрсетіп классификация ұсынады. Ақпараттық қатысымдық, регуляциялық қатысымдық және аффектілік қатысымдық. Психологтың пікірінше, бірігіп жасалған әрекетте риторикалық негізге сүйену, ұйымдастырушылық және конструктивтік функциялардың да қатысымдық екенін көрсетеді. Ұйымдастырушылық функция нақты тілдесім қарым-қатынас кезінде жүзеге асады. Конструктивті функция қатысымдық кезеңге дейін көрінеді. Дегенмен бұл кезеңде де материалды сұрыптау, жүйелеу, ұйымдастыру, айтатын сөзіне, адресанттың қатысымдық ниетіне және адресантқа арналған сөзіне қатысты болады. Смелкова аффектілі қатысымдық функция педагогикалық тілдесім мазмұнын бере алмайтынын, сондықтан оның дәйексіз екенін айтады. Оның орнына оқушының жеке қасиеттерін дамытуға, оның эмоциясына, перцептивтік қабілетіне бағытталған тәрбиелеуші қатысымдық функцияны ұсынады. Педагогикалық қарым-қатынасты талдауда қарым-қатынастың педагогикалық және нақты қатысымдық бірліктері ұғымдарының шекарасын айырып көрсету қажет. Бұл екеуі де бір құбылыс деп түсінеміз, алайда біріншісі, екіншісі арқылы жүзеге асатыны белгілі. Қатысымдық міндеттің педагогикалық міндетке теңестірілуі тілдесім процесінің және бүкіл педагогикалық ықпал жүйесі тиімділігінің міндетті шарты. Педагогикалық қарым-қатынас процесінде өте маңызды рөлге оқытушы ие болады. Мұғалімнің рөліне Шацкий, Сухомлинский, Ушинский, тағы басқа кеңес педагогикасының классиктері үлкен көңіл бөлді. Коммуникация. Коммуникация қарым-қатынасқа түсушілердің жеке даралық қасиеттерін сақтай отырып, әлеуметтік бірлікке жетуді көздейді. Сөздің лингвистикалық коммуникациялық сапаларын зерттейтін саласы сөйлеу мәдениеті туралы ілім деп аталады. Оның пәні сөздің, оның коммуникативтік әсері тұрғысынан алғандағы тілдік құрылым. Қарым-қатынас дегеніміз адамның өзге қоғам мүшелерімен өзара әрекеттесуінің айрықша формасы. Қарым-қатынаста вербалды, бейвербалды түрлері бар. Қарым-қатынастың олар коммуникативтік, интегративті, перцептивтік қызметтерді атқарады. Коммуникативтік процесс кезінде оған қатысушылар бір-біріне вербалды, акустикалық, кинестикалық, кеңістік, мінез-құлық, жүріс-тұрыс түріндегі ықпалдармен өзара әсер етеді. Өйткені сөздерді айту сөйленім процесін жүзеге асырудағы ең басты әрекет, алайда оның бірден-бір шарты емес. Семеновтың пікірінше, коммуникативтік біліктілік педагогтың кәсіби қарым-қатынас тиімділігінің деңгейін және қарым-қатынас мәдениетін, педагогикалық технологиясына перспективті біліктілігінің қалыптасуын сипаттайды. Сонымен қатар, зерттеуші ғалым қарым-қатынасты педагогтың басты құралы деп, педагогикалық қарым-қатынас жалпы психологиялық заңдармен тығыз байланыстылығы, адамның өзгелермен байланыс жасауымен бір түрі болып саналатын коммуникативті, интерактивті және перцептивті компоненттерден құралатын өзіндік ерекше қасиеті бар қарым-қатынастың спецификалық формасы деп санайды. Ынтықбаева болашақ педагог коммуникативті іскерліктерін, дағдыларын, қажетті сезіммен көңілін білдіре алу, оқушылар арасындағы өзара қарым-қатынас орната білу, проблемалық
іспен айналысу, оқушылармен ортақ тіл табалу қасиеттері арқылы көрсетеді, дейді. Ал Леонтьев мұғалімнің коммуникативтік біліктіліктерін ерік-жігерлік қасиет ретінде қарастырып, оған өзінің мінез құлығы мен жүріс-тұрысын қадағалау іскерлігін, өзінің ықылас көрсетуін, қадағалай білуін, адамдардың жүзіне қарап, көңілін таба білуін, оқушымен дұрыс әрі тартымды байланыс жасай білу іскерліктерін жатқызады. Бәшірова коммуникативтілік біліктілікті жалпы педагогикалық біліктіліктің құрамына жатқызады. Коммуникативті біліктілік тұлғаралық қарым-қатынас нормаларын меңгеруді, ықпалдасуға әзірлікті, өзін-өзі, мен өзіндік рефлексия тетіктерін меңгеруді, өзін-өзі танып білуді, өзін-өзі объективті бағалау сияқты тұлғалық сапаларды біріктіреді. Коммуникация қарым-қатынасқа түсушілердің жеке даралық қасиеттерін сақтай отырып, әлеуметтік бірлікке жетуді көздейді. Олай болса, педагогикалық коммуникация тұлғаралық қарым-қатынас нормаларын және психикалық жағынан өзін-өзі реттеу мен өзіндік рефлексия түтіктерін меңгеру арқылы өзін-өзі танып білуге, өзін-өзі объективті бағалауға, ықпалдасуға қарым-қатынас негізінде қарым-қатынасқа түсушілердің жеке даралық қасиеттерін сақтай отырып, әлеуметтік бірлікке жетуді көздейтін оқытушы мен оқушының өзара байланысының сипатын анықтайтын әдіс-тәсілдердің тұтастығы. Педагогиканың коммуникативті қарым-қатынас кәсіби тұлғаның айнасы десек, артық айтқандық болмас. Біздің пайымымыз қасиеттеріне болжам жасап, ескере алу қасиеті. Белгілі бір қоғамдық құнды мақсаттарға қол жеткізуге, мысалы тұлға мәдениетін қалыптастыру тілі арқылы ұмтыла отырып, бағдарлама, әдіс-тәсіл, техниканы қарым-қатынасты құру арқылы ортақ әрекетті ұйымдастыру. Үшінші, қарым-қатынас жасаушы жеке тұлғамен немесе топпен тіл табыса алуы және қалай қабылдағандығын түсіне алуы. Этика, мораль, адамдардың философиялық пән екені белгілі. Бірақ басшының этикасы туралы айтқанда ол философияның осы теориялық сала мәселесін зерттейді деген сөз емес. Бұл жерде әрине басқарушылық қызметте тағы басқа жүзеге асырылатын қағидалардың жүйесі, басшының адамгершілік тәртіп ережелерінің нормалары, басшының қол астындағы адамдары мен жұмыс бабындағы әріптестерімен қатынасының демократиялылығы, оның қол жетімділігі, ұқыптылығы, жолдастық сенім атмосферасын жасай білуі, өз сөзіне қатысты нақтылығы мен жауапкершілігі жатады. Егер басшының қызметін адамдар мен өзара іс-әрекет саласында деп қарастырсақ, онда қызметкердің құрамын басқару саласының зерттеушілері мен үш топқа жеке бас тәртіптілігі, мақсаткерлік пен өнімділік, командамен жұмыс істей білу дағдысы. Менеджер құзыреттілігінің 11 негізгі саласы берілген: этикаға сәйкестік, жайдарлық, тыңдай білу, байланыстылық, командалық бағдар, адалдық, парасаттылық, нәтижелілік, қайсарлық, өзіне деген сенушілік, ұйымға деген берілгендік және іскерлік бағдарлық.